Ассалаумағалейкум, құрметті көрермен! Егер осы сөздер сізді қызықтырып жатқан болса, осы видеомызды соңына дейін қарап, каналымыздың дамуы үшін бір ғана лайк және де подписаться түймелерін баса кетуіңізді ұсынамыз. Ал онда біз бастадық. Әр қадамын таудай үйіп айтатын Алтынай Жорабаева тағы бір видеосын желіде елең еткізді. Бұл жолы видеода Алтынай мен қазіргі күйеуі жатын бөлмеде ұсталып қалды. Ғаламторда тараған бейне жазбаға зер салсақ, Алтынай жатын бөлмеге еш ескертусіз ұялы камерасын, телефон камерасын жағып кіреді. Бар енді, еш ойсыз жатқан екінші күйеуі алғашқыда сасып қалды. Ал қараңғы ханада Алтынай Жорабаеваның концертін көріп жатқан болып шықты. Оны көрген Алтынай күйеуіне бірден сұрақтардың астына қоя бастады. «Не көріп жатсың? Менің шығармашылығымды енді танып жатырсың ба? Көбіне осындай менің концерттерімді тамашалап отырады. Сен әнді күшті айтасың деп қояды», – деді Алтынай Жорабаева.